Қабарымызды жалғастырамыз шағардағы павлов көшесі 55 бес мекен жайындағы екі қабатты үйде өрт шықты оқыс оқиға таңғы сағат 5.30-да тіркелген пәтердің ас бір бөлмесімен дәлізінде үй заттары жиһаздар ағаш терезелер есіктер жанған өрт жиырма шаршы метр аумақты шарпыған пәтердің иесі бір мың тоғыз жүз жетпіс алтыншы жылы туған ер адам өрт сөндірушілер келгенше екінші қабаттың терезесінен секіріп шыққан зардап шегуші жарақат алып нөмірі бірінші қалалық ауруханаға жатқызылды абырой болғанда пәтердегі елу литрлік газ баллоны шығарылды сондай ақ көрші пәтерден ер адам құтқарылды өрт сағат нөл бес елу жетіде ауыздықталып нөл алты жиырма бірде толықтай жойылды өрттің себебін анықтау үшін арнайы өрт техникалық сараптама тағайындалды қортындысы бойынша тиесілі процессуалды шешім қабылданады